Союз МС-15 ғарыш кемесі жерге оралды. Бортта үш адам болды. Олар ресейлік ғарышкер Алекс Крипочка, сондай-ақ НАСА астронавты Эндрю Морган мен Джессика Мейер. Жалпы алғанда экипаж ғарышта бір жылдан астам уақыт өткізді. Кеме Қарағанды облысына қонды. Халықаралық ғарыш станциясында әлі екі ресейлік ғарышкер және бір НАСА ғарышкері жұмысты жалғастыра бермек. Бұған дейін ғарыш кемесін станциядан ажырату кезінде апаттық сигнал іске қосылған еді. Оның себебі әлі белгісіз.